Сәлеметсіздер ме? Мен Ишимбай Мадина Мұратқызы, педагогика ғылымдарының магистрі, халықаралық қатынастар, тарих және әлеуметтік жұмыс кафедрасының оқытушымын. Қазақ тарихындағы мың жылдық тарихы бар тарихи орындарды археологиялық зерттеу барысында табылған жәдігерлерді насихаттап, туризм тарихын ғылыми әдіс тәсілдер арқылы зерттеу, олардың бүгінгі тағдырына қорытынды жасау өте маңызды. Өлкетану пәні туған өлкенің тарихын, табиғатын, мәдениетін оқуға ықпал етеді. Пәннің негізгі мақсаты мен міндеттері туған өлкенің қалыптасуы мен дамуын кешенді сипаттайтын географиялық, тарихи, мәдени, табиғи және басқа да факторлар туралы білім қалыптастыру, туған елге деген сүйіспеншілік сезімге, қоршаған табиғи ортаны аялауға тәрбиелеу болып табылады. Ежелгі дәуірден бастап, қазіргі уақытқа дейінгі туған жер аумағында болып жатқан тарихи процестердің негізгі кезеңдері мен ерекшеліктері туралы білім қалыптастыру бұл пәннің негізгі мақсаты болып табылады. Өлкетануды зерттеудің негізі жергілікті жердің тарихы. Зерттеу нысандары ол ауылдың, қаланың, ауданның, облыстың, республиканың әлеуметтік, экономикалық, саяси, тарихи, мәдени, сонымен қатар олардың табиғи ерекшеліктерінің дамуы болып табылады. Қазақстан Республикасы Евразия құрлығының орталық бөлігінде орналасқан. Республиканың жерінің ауданы 2,727,300 шаршы километр. Жер шарының халық мекендеген құрлық бөлігінің 2% және Евразия ауданының 5% елдің үлесіне тиеді. Аумағының өлшемі жөнінен ол әлем елдерінің алғашқы ондығына кіреді және ішкі құрлықтың мемлекеттерінің ең ірісі болып табылады. Жерінің көлемі жөнінен дүние жүзінде 9-шы орын алады. Жалпы аумағы бүкіл жер шары көлемінің 2%, Азияның 6,1% құрайды. Еуразия құрлығында Ресей, Үндістан, Қытайдан кейін 4-ші орында, ал ТМД елдерінің ішінде Ресейден кейін 2-ші орында тұр. Қазақстанның аумағында ірілі ұсақты 48 мыңнан астам көлдер және 3 мыңға жуық бөгендер бар. Климат жағдайына байланысты көлемдердің көбі Қазақстанның солтүстігіне қарай орналасқан. Олардың ішінде Каспий теңізі, Арал теңізі және Балқаш, Зайсан, Алакөл сияқты ірі көлдерден басқа көбі көлемі 1 шаршы километрден кем шағын көлдер жатады. Көлдердің барлығы дерлік тұйық көлдер. Олардың деңгейі ауық-ауық өзгеріп отырады. Көбінің суы тұзды, сондықтан тұнба тұзды болады, олардан тұз өндіріледі. Қазақстанның батысында елдің төменгі ағысы Каспий маңы мен Тұран ойпаты, шығысында Алтай таулары, солтүстігінде Батыс Сібір жазығы, ал оңтүстігінде Қызылкүн шөлі мен Тянь-Шань тау жүйесі орналасқан. Физикалық географиялық жағдайы тұрғысынан Қазақстан Тындық мұхит пен Атлант мұхитынан, сондай-ақ Үнді мұхиты мен солтүстік мұзды мұхитынан бірдей дерлік қашықта орналасқан. Оның мұхиттардан шалғай жатуы әрі аумағының үлкендігі климатының өзіндік ерекшелігін қалыптастырады. Қазақстан батысында елдің төменгі ағысынан шығысында Алтай тауларының етегіне дейін 3000 километрге, солтүстіктегі Батыс Сібір жазығынан оңтүстік Қызылкүн шөлі мен Тянь-Шань тау жүйесіне дейін 1600 километрге дейін созылып жатыр. Республиканың географиялық орны оның табиғат жағдайларын анықтайды. Қазақстан қоңыржай белдеудің орта және оңтүстік ендіктерінде орналасқан. Дәл сол ендіктердегі шығыс Еуропа қоңыржай континенттік климатымен, ал батыс Еуропа субтропиктік климатымен ерекшеленсе, Қазақстан шұғыл континенттік климатымен көзге түседі. Қазақстан аумағы табиғатының бір шетінің екінші шетінен айырмашылығы үлкен. Мысалы, оңтүстіктегі тау етектерінде алма мен өрік гүл атқан кезде республиканың солтүстігінде әлі суық қарлы боран соғып тұрады. Қазақстан жерінде қатаң Сібір мен Орта Азия тоғысып жатады. Географиялық орнына қарай республика жерінде орманды дала, шөлейт және шөл зоналары қалыптасқан. Республиканың батыс шеті Элтон мен Басқұншақ көлдері маңына, ал шығыс нүктесі Бұқтырма өзенінің бастауына сай келеді. Ендік бойымен батыстан шығысқа қарай материк ішіне тереген сайын климатының континенттігі арта түседі. Қазақстанның оңтүстік шығысы мен шығыс таулы өңірлерінде ландшафтардың күрделене түсетін алуан түрлі биік зоналары байқалады. Қазақстанның географиялық орнына байланысты барлық өңірлерінде жылдың 4 мезгілінің ауысуы айқын байқалады.
Қазақстан Каспий теңізі арқылы Әзербайжан, Иран елдеріне, Еділ өзені және Еділ Дон каналы арқылы Азов және Қара теңіздерге шыға алады. Жердің көп бөлігі жазық, үстіртті болып келеді. Ол алуан түрлі шаруашылық жұмыстарын дамытуға мүмкіндік береді. Қазақстан климатының шығыл континенттілігі мен құрғақшылығы географиялық орны мен мұхиттан алыс жатуына байланысты. Солтүстігінде қоңыржай суық, жазы қоңыржай жылы, оңтүстігінің қысы жылы, жазы ыстық және құрғақ. Қазақстанның кең байтақ аумағына байланысты мемлекеттің түрлі аумақтарында ауа райы айтарлықтай өзгеше болуы мүмкін. Мысалы, оңтүстікте егін егу басталып жатқан кезде, солтүстік жерінде әлі қар жатып, боран соғып тұруы ғажап емес. Қазақстан климатының қалыптасуына арктикалық, қоңыржай теңіздік және тропиктік ауа массалары әсер етеді. Қазақстан республикасы пайдалы қазбаларға өте бай. Бұл жерде жанатын пайдалы қазбалар, оның ішінде мұнай мен газ, көмір кездеседі. Оның негізгі кеніштері Атырау, Ақтөбе, Орал және Маңғыстау облыстарында шоғырланған. Дассор, Өзен, Жетібай, Қаражанбас, Қаламқас, Теңіз, тағы басқа жерлерде кездеседі. Кенді пайдалы қазбаларды айтатын болсақ, темір, марганец, хром, никель, алюминий кездеседі. Түсті металдардан қорғасын, мырыш, алтын кездеседі. Олардың негізгі кеніштері Қашар, Соколов-Сарыбай кеніштері, Кентөбе, Қаратас, Атасор, Атасу, Жезді Ұлытау, Сарыарқа, Қаратау, Кемпірсай сияқты кеніштерде кездеседі. Кенсіз пайдалы қазбалар ол асбест, фосфорит, тұз жатады. Негізгі кеніштері Жетіқара, Жезқазған, Шу, Іле таулары, Хантау, Шолықтау, Ақсай, Жанатас кездеседі. Енді Қазақстан халқының орналасу географиясына тоқталатын болсақ, республиканың халқы 20 миллионнан адам. ТМД-да Ресей, Украина, Өзбекстаннан кейінгі 4-ші орында, ал дүние жүзінде 63-ші орында тұр. Бір шаршы шақырымға 5,5 адамнан келеді. Халықтың ең тығыз орналасқан жері оңтүстік Қазақстан. Онда бір шаршы шақырымға 17 адамнан келеді. 4 миллионнан астам қазақ республикадан тысқары жерлерде әлемнің 54 мемлекетінде тұрады. Халықтың ең сирек орналасқан жері Маңғыстау, Атырау облыстары. Онда бір шаршы шақырымға 2 адамнан келеді. Қазақстанның географиялық зерттелу тарихына келетін болсақ, антикалық кезеңдегі зерттеулер ол Геродоттың еңбектерінде кездеседі. Ол Каспий теңізінің тұйық алап екені, шығысында шексіз жазы өңір жатқаны туралы баяндаған. Еңбектерінде жайық, жем, Еділ өзендері туралы мәліметтер келтірілген. Птолемейдің еңбектерінде Сырдария, Амудрия, Каспийге құяды деген Арал теңізін картаға түсірген. Страбон еңбектерінде Каспий теңізінің тұйық алап емес, солтүстік мұхиттың шығанағы деп, ал Арал теңізінің Каспий шығанағы деп есептеген Сырдария мен Амудрия туралы дұрыс мәлімет қалдырған. Қытай жазба деректерінде біздің заманымыздан бұрын 2-1 ғасырларда Үйсін мемлекетінің Қытай үкіметтерімен қарым-қатынасы туралы мәліметтер бар. Жібек жолының басы Қытай жеріндегі Хуанхэ өзенінің аңғарындағы аймақтан басталады. Ол ұлы Қытайдан батыс шетінен өтіп, Іле өзені мен Ыстықкөлге жетеді. Жол осы арада батысқа және солтүстік-батысқа қарай шығу үшін оңтүстік-солтүстік бағыттарға тармақталады. Оңтүстік бағыт Ферғана, Самарқан, Ирак, Иран, Сирия елдері мен Жерорта теңізіне шыққан. Ал солтүстік батыс оңтүстік Қазақстанда Испиджаб қаласына келіп, екі тармаққа бөлінген. Біреуі Орта Азияға қарай, екіншісі Түркістан арқылы Сырдарияның төменгі ағысымен батыс Қазақстанға шығып, Европаға қарай өткен. Сауда қалалары оңтүстік Қазақстанда Суяб, Құлан, Тарар, Отырас, Баласұғын, Сайрам, Сауран қалалары болған. Ежелгі заманнан 18-ші ғасырдың 30-ші жылдарға дейінгі аралықты қарастыратын болсақ, бұл дәуірде саудагерлер мен елшілердің кездейсоқ саяхаттарының нәтижесінде қазақ жерінің сыртқы көрінісі туралы үздік те қарапайым деректер жиналған. Абу Насыр Әл-Фараби қазақ жеріндегі қазіргі географиялық атаулардың қалыптасуына үлес қосты. Астрономиялық зерттеулері қазақ жері туралы мағлұматтарды толықтыра түсті.
Махмуд Кашқаридың «Диуани Луғат ат-түрік» деген еңбегінің географиялық маңызы зор болды. Ғалымның қол жазба күйінде сақталған дүние жүзінің дөңгелек картасына қазақ жеріндегі көптеген нысандарды түсірді. Сонымен қатар ол Қазақстандағы географиялық атауларды табиғат жағдайларымен байланыстырып түсіндіруге тырысты. Қазақстан мен Орта Азия аумағында болған кейбір тарихи оқиғалар жайында құнды мәліметтер келтіріледі. Орыс саяхатшыларының Қазақстанға жүргізген зерттеулері туралы айтатын болсақ, Қадырғали Жалайыри «Жылнамалар жинағы» атты географиялық мазмұндағы кітап жазған. Ол өзінің жылнамасында шығыс елдерінде оның шаһарларына шолу жасап, түркі тайпаларына анықтама береді. Қазақ хандарының өмірбаяндарына тоқталады. Ол қазақ жері оның қалалары туралы аса құнды тарихи деректер қалдырды. Ал орыс зерттеушілері туралы 17-ші ғасырда Қазақстан аумағында Ремезов жасаған «Сібір сызба кітабы» атты картаға кірді. 19-ші ғасырдың екінші жартысында Қазақстан табиғатына ғылыми географиялық тұрғысынан сипаттама берілді. Семенов Тяньшанский еуропалық ғалымдардың ішінде Тяньшанды зерттегендердің алғашқысы. 1856-1857 жылдары орталық және солтүстік Тяньшанға Хан Тәңірі массивіне дейін барды. 1851 жылы Семенов Тяньшанский Тяньшан саяхатына шыққан кезінде Омбыда Шоқан Уәлихановпен танысып, оның болашақ ғылыми жұмыстарына бағыт сілтеді. Семенов Тяньшанскийдің кеңесімен Шоқан әйгілі Қашғар саяхатын жүзеге асырды. Аса бай коллекциялар жинап, өсімдіктер мен жануарлардың бұрын белгісіз жүздеген түрлерін ашты. Оның басшылығымен Уәлихановтың, Приживальскийдің, Потанинның, Черскийдің, Обручевтің тағы басқа зерттеушілердің экспедициялары ұйымдастырылды. Северцов 1857-1867 жылдары Арал теңізін, Сырдарияның төменгі ағысын және Қаратау жоталарын зерттеді. Северцовтың Қазақстанды зерттеу жұмыстары Семеновтың Тяньшанды зерттеуімен тұстас келеді. Ол әуелде Арал теңізі мен Сырдарияның төменгі сағасына сапар шекті. Одан соң Тяньшанда Жетісу, Қызылқұм, Қаратау өңірлерінде зерттеу бақылау жұмыстарын жүргізді. Үстірт пен Мұғалжарды зерттеді. Осы зерттеулер нәтижесінде Северцов Қазақстан жерінде жануарлардың таралуы жайында ғылыми ой-пікірлерін кеңейтті. Мушкетов Тяньшан мен Жоңғар Алатауының құрылысын зерттеген, Әулиеата қаласының маңын, ыстық көлді зерттеді. Сонымен қатар Әлені, Күнгей және Теріскей Алатауды бірнеше жерден басып өткен. Мушкетов Орта Азияның физикалық географиясы мен геологиясына арналған Түркістан еңбегін жазды. Ол еңбекті 1886-1906 жылдар аралығында жазған екен. Мушкетовтың Түркістан монографиясының негізгі бөлігі Тяньшань тауларының жүйесін, оның мұз басуын, сондай-ақ тау етектеріндегі жазық жерлер мен жота аралық аңғарлар мен ойыстарда сары топырақты және саздақ балшықты жерлердің пайда болуындағы метеорологиялық жағдайын зерттеді. Ол шекараларды анықтап алғашқы геологиялық картасын жасады. 1887 жылы Верныйда болған жер сілкінудің себептері мен шөлді аудандардағы жел әрекеті туралы құнды деректер жинақтады. Берг солтүстік Қазақстанды тұзды көлдерді Арал теңізін зерттеген. Берг Арал теңізі мен Балқаш көлі балықтарын зерттеді. Алынған ғылыми мәліметтерді оның үш томдық «КСРО және көрші елдер тұщы су байлықтары» деген кітабына енді. Бұл еңбекті Берг 1948-1949 жылдар аралығында жазған екен. Шоқан Уәлиханов ол 1835-1865 жылдар аралығында өмір сүрген қазақтың көрнекті ағартушысы, зерттеушісі. Ол Жоңғар Алатауы мен Іле өңірін зерттеген, Балқаш пен Ала көлдің ұқсастығын дәлелдеген, Орталық Азия мен Шығыс Түркістанның карталарын жасаған, оның редакциясымен Балқаш көлі мен Алатау жотасы аралығының картасы, Құлжа қаласының жобасы, ыстық көл экспедициясының қорытындысына қосымша карта, тағы басқалары дайындалған. Енді Қазақстан аумағының жаңа дәуірде зерттелуіне тоқталатын болсақ, бұл аралықта Қаныш Имантайұлы Сатпаев Орталық Қазақстанды ұзақ жылдар зерттеуінің нәтижесінде Жезқазғандағы аса бай мыс кенінің қорын ашу мүмкіндігін берді.
Минералды шикізатқа бай, сарарқа, кенді Алтай сияқты аймақтарға ерекше назар аударды. Жер бедері мен климаты зерттеліп, климаттың аудандастырылуы жасалды. 640-тан аса ғылыми еңбектері бар. Қазақстан Республикасының тарихи сана қалыптасуын тұжырымдамасында тарихи ағарту және тәрбиелеу жастарды өз халқының рухани әлеміне баулуға, оның мәдениетінің, тарихының, тамырларының үйрету, халық поэзиясы, музыкасын, бейнелеу өнерін түсінуге ықпал ету, осы мақсаттарға орай өлкетану жұмысын жаңғырту, тарих, мәдениет және табиғат ескерткіштерін қорғауды күшейту керек делінген. Қазіргі уақыттың үлгісінің бірі ұлттық және жалпы азаматтық терең туыстық сезімі арқылы өтіп жатқан өзін-өзі анықтау мен ұлттық жаңғыру үрдістерді, ұлттық тарихты бізге білу қажет. Себебі онда жаңа қоғам мен құрылысшылардың қасиеті, күш-қуаты, патриотизм, бабалар ісіне деген мақтаныш сезімі жинақталған. Өлкетану жұмыстары бойынша Қазақстанды зерттеу қоғамы аясында және кеңес үкіметінің қызыл керуен, қызыл отау шараларының негізінде көптеген жұмыстар атқарылды. Бұл кезеңде негізінен Қазақстанның табиғи ресурстарын игеру, шикізатын жаңа көздерін ашу, индустрияландыру, елдің бет-бейнесін түбірінен өзгерту, кеңестік шаруашылық мәдени құрылыс бағдарламасын іске асыру мақсатында ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізілді. Қазақстан өлкетануында біз айтып кеткен Қаныш Имантайұлы Сатпаев, Әкей Марғұлан, тағы басқа қомақты еңбектер атқарды. Бірқатар тұрақты және маусымдық экспедициялар Қазақстанның жер қойнауын, өсімдік, жануарларын, жалпы табиғатын кешенді зерттеу және тарихи археологиялық қазба жұмыстарын жүргізумен қатар жергілікті халықтың мәдениетін, тілін, өнерін, ауыз әдебиеті үлгілерін жинастырумен де айналысты. 1973 жылы Кеңес одағы жергілікті халықтар өлкесінің тарихын, экономикасын, мәдениетін, табиғатын зерттеп білуге қатысты. Арнайы бүкіл одақтық туристік экспедициялар ұйымдастырылды. Туристік өлкетану үйірмелері жұмыс жасалды. Өлкетанудың жергілікті орталықтары ретінде тарихи өлкетану мұражайлары, мәдениет үйлері, түрлі үйірмелер құрылды. Қазақстан тәуелсіздік алғаннан бері жергілікті жерлердегі өлкетану мекемелерінің ісін жандандыру, бұрынғы жер-су атауларының шығу тегін зерттеп, қалпына келтіру, халыққа көп танымал емес бай мұраны жинастыру, тарихи мәдени ескерткіштерді қорғауға алу ісі қолға алынды. Жергілікті жерлерде облыс, аудан, өлкетану мұражайлары жұмыс істейді. Қазақстанның әр өлкесінде арнайы ғылыми зерттеу экспедицияларын ұйымдастыру да үлкері дамуда. Өлкетанудың өзіндік атқаратын үш функциясы бар. Бірінші функциясы педагогикалық. Білім беру орталықтарында оқыту және тәрбиелеудің эффектісін жоғарылату үшін қолданылатын дидактикалық әдіс ретінде қолданылады. Екінші функциясы оқытулық. Ол өлкетануды элементарлы мектеп географиясын оқытудағы базалық курс ретінде қарастырады. Үшінші функциясы ғылыми. Ол өлкетануды барлық әдістермен бірге географиялық зерттеудің жүйелік құрамы ретінде қарастырады. Өлкетанудың зерттеулерді жүргізудің өзіндік әдістері бар. Олар экономикалық, тарихи, географиялық, әлеуметтік, картографиялық, модельдеу арқылы статистикалық, визуалды, анкеталық және сипаттау әдісі. Келесі дәрістерде біз сіздермен осы әдістерді нақтырақ қарастыратын боламыз.
табиғатты қорғау қазіргі кезде өмір сүрушілер ғана емес, сондай-ақ болашақ ұрпақтардың да денсаулығы мен хал жағдайы дұрыс және өз уақытындағы шешімдерге тәуелді болатын қазіргі кездегі мәселелердің бірі. Қазақстанда мемлекеттік ұйымдар торабы құрылған. Олардың қызметі бірегей құрамды флоралар мен фауналары бар үлкен аумақты барынша ұзақ сақтауға арнайы бағытталған. Бұл ұйымдар қорықтар, ұлттық табиғи саябақтар және ерекше қорғалатын аумақтар. Қазақстан Республикасында 2003 жылы ерекше қорғалатын 25 аумақ бар деп есептелді. Олардың қорықтары 10, табиғи ұлттық саябақтары 10. Бұл табиғат қорғау мекемелері шамамен 3 миллион гектар ауданға орналасқан. Қазіргі жануарлар дүниесіне тоқталатын болса, Қазақстанның жануарлар дүниесі қазір сүт қоректілердің 178, құстардың 489, балықтың 104 және омыртқасыздардың 50 мыңнан астам түрлерінен тұрады. Таралу жағынан олардың мекендері бірнеше зоогеографиялық аудандарға бөлінеді. Оларға дала және орманды дала, оның ішінде солтүстік Қазақстан, Ертіс өзені бойы, шөлейт және шөл, бұл Каспий теңізінің солтүстік және шығыс жағалары, жайық бойы, Торғай, Қызылқұм, Балқаш пен Зайсан көлінің жағасы, Бетпақ дала, Сарысу, Сырдария жағалауы, Үстірт және таулы аудандар, оған Алтай, Сауыр, Тарбағатай, Жетісу алтауы, Тяньшань, Қаратау, Ұлытау, Қалба, Сарыарқа жатады. Дала жануарларына тоқталатын болсақ, дала жануарлары табиғаттың ерекшеліктеріне икемделіп, түсі де дала бояуына қарай өзгере дамыған. Ондай қасиеттер тышқандар мен сары шұнақтардың көптеген түрлеріне тән. Даланы тышқан, ала қоржын, қасқыр, түлкі, борсық қой мекендейді. Киік жиі ұшырасады. Дала құстарынан дуадақ, тырна, торғайдың әр түрі, қара торғай, боз торғай, шымшық кездеседі. Орманды дала жануары, ол орманды даланың сүт қоректілері қатарына қоян, ақ кіс, елік кіреді. Қасқыр мен түлкі мұнда да жиі кездеседі. Құстардан құр, шіл, кен тараған, қайынды ормандарды бөктердегі ителгі сияқты жыртқыш құстар мекендейді. Ашық алаңдарда қарғаның түрлері бұлдырық бар. Орман ішінде жылан аз кездеседі, кесірткенің біраз түрлері ұшырасады. Шөл даланың жануарларына тоқталатын болсақ, олар ыстыққа, шөлге шыдамды болуға бейімделген. Олардың біразы күндіз терен қызылған інде жатып, түнде жемін аулауға шығады. Күндіз жүретін аңдар тым ерте және кешкі мезгілде ғана далада болады. Күндіз көлеңкеде, бота түбінде жатады. Шөл хайуандары жүйріп келеді, алыс жерлерден су ішіп қайтады. Құстары да қонбай алысқа самғап ұша алады. Көбі шөлге шыдамды келеді. Олар суыр, құм тышқандары, торғайдың кей түрлері, ылғалы мол өсімдіктермен қоректенеді, соны қанаға тұтады. Көктемде, жаздың басында, жерде, ылғал бал кезде өмір сүріп, жазғы ыстыққа ұйықтайтын да жануарлар бар. Сары шұнақ осылай тіршілік етеді. Олар маусым айынан бастап жазғы уақыт ұйқыға кетеді. Дала тасбақасы ұйқыны одан да ертерек бастайды. Ал енді таулы аймақ жануарларға тоқталатын болсақ, олар Қазақстанның таулы аймақтарының да өзіне тән жануарлары бар. Мұндай аймақтар қатарына Алтай, Жетісу алатауы, Тяньшань және Сарыарқаның аласа таулары жатады. Оларды мекендейтін жануарлар типі де біркелкі емес. Негізінен оларда солтүстіктен және оңтүстіктен Жерорта теңізінен Қытайдан ауып келген аңдар көбірек кездеседі. Таулы аудандардың жалпақ жапырақты, қылқан жапырақты ағаштарынан қорек алатын, грек жаңғағын шығатын пісте, бадам жемістерін жейтін аңдар, оның ішінде тиін, орман тышқаны, саңырау құр, қара бауыр шіл, үкі, қыршыға, тоқылдақтың кей түрлері мол кездеседі. Қазақстанның жануарлар дүниесін қорғау. Қазақстанның жануарлар дүниесін қорғау, олардың адам өміріне, халық шаруашылығына келтірген зияны қарсы күресу мемлекеттің шара болып табылады. Жануарлардың сирек және құрып кетуге таяу аз түрі Қазақстанның қызыл кітабына енгізіліп, ерекше қорғауға омыртқалылардың 125 түрі, омыртқасыздардың 96 түрі алынған. Олардың ішіне сүт қоректілерден қара құйрық, арқар, қабылан, қар барысы, тяньшань қоңыр аюы, шағыл мысығы, күзен және тағы басқалары. Ал құстардан қоқиқаз, бура және қызғылт бірқазан, қара және ақ ләйлек, тоқылдақ аққу, дала бүркіті, дуадақ,
қарғауыл, ұлар және тағы басқалары кездеседі. Жорғаушылар, қосмекенділер мен балықтың бірнеше түрлері бар. Елімізде бұрын көп болған құлан, қара құйрық, ақ бөкен сияқты аңдардың санын қалпына келтіру, сырттан әкелген жануарларды жерсіндіру бағытында да жұмыстар жүргізілуде. Өзен бойларында аңдатыр, Алтай тауларында қара күзен мен балығын, Каспий жағалауында ит тәрізде жанат өсіру қолға алынған. Өзендер мен көлдерге балықтың жаңа тұқымдары жіберілуде. Қазақстан табиғатының байлығы мен жануарларын қорғау мақсатында ұлттық парктер, Баянауыл, Іле Алатауы, Қарқаралы, Алтын Емел, Ордабасы мен қорықтар, Ақсу жабағылы, Наурызым, Алматы, Барсакелмес, Үстірт, Қорғалжын, Батыс Алтай, Алакөл ұйымдастырылған. Енді қорықтарға тоқталып өтетін болсақ, Наурызым қорығы дала флорасы мен фауналарын қорғау үшін 1934 жылы құрылды. Мұндай бірегей дала қарағайлы орманы бар. Қорғалжын қорығы ол дүниежүзілік маңызы бар суда жүзетін құстардың мекен орны ретінде теңіз қорғалжын көлдерінің табиғи кешенін қорғау үшін 1968 жылы құрылды. Бұл жылыстайтын құстар мен әлемде өте көп ұя салатын қоқиқаздардың тынығу орны болып табылады. Бұл екі қорық әлемдегі жалғыз ғана бірегей үлгі өлшемді аумақ болып табылады. Онда сан алуан дала келбеті сақталған. Біріккен ұлттар ұйымының ЮНЕСКО жанындағы білім, ғылым және мәдениет жөніндегі дүниежүзілік ұйым оларға дүниежүзілік мұра нысан мәртебесін берді. Ақсу жабағылы қорығы Батыс Тәңіртаудың солтүстік аудандарының табиғи кешендерін қорғау үшін 1926 жылы құрылған. Қорықта марал, иелік, арқар, сібірлік таутеке, ақтырнақ, аю, ілбіс, доңыз, жайра, ұлан өмір сүреді. Барсакелмес қорығы бұл шөл кешенін қорғау және соған тән жануарлардың санын қалпына келтіру үшін Арал теңізіндегі Аралда 1939 жылы құрылды. Аралда құлан, бөкен, қарақұйрық өмір сүреді. Алматы қорығы бұл Іле Алатауының табиғи кешенін қорғау үшін 1964 жылы құрылды. Қорықта марал, ілбіс, арқар, сібірлік таутеке, ақтырнақ, аю, ұлар, қорғауыл, кекілік, құр өмір сүреді. Марқакөл қорығы бұл Марқакөл көлімен қоса оңтүстік Алтайдың табиғи кешенін қорғау үшін 1976 жылы құрылды. Мұнда сүтқоректілердің 40 түрі өмір сүреді. Олардың ішінде қоңыр аю, бұлғын, марал құстардың 200-ге жуық түрлері бар. Енді қазіргі кездегі Қазақстанның өсімдік жамылғысына тоқталатын болсақ, олардың саны 600-дай өсімдік түрлерінен тұрады. Басқа көрші елдермен, оның ішінде Ресей, Орта Азия, Кавказбен салыстырғанда бұл онша көп емес. Оған Қазақстан жерінде шөлді шөлейтті аймақтардың көптігі, топырақ пен климат әсер етеді. Екіншіден, Қазақстанның едәуір бөлігі геологиялық тарихи жағынан жаз, Каспий маңы ойпаты мен Тұран ойпаты теңіз астынан неоген дәуірінен ғана босаған. Үстірт пен Бетпақ даланың босауы одан сәл ғана ертерек. Сол себептен бұл өлкелердің өсімдік жамылғысы әлі толық қалыптасып үлгермеген. Қазақстанның қазіргі өсімдік түрлері ол қылқан жапырақты ормандар, ұсақ жапырақты орман тоғайлар, бұталы тоғайлар, даланың бұталы өсімдіктері, сексеуіл, шөлдің бұталы өсімдіктері, дала өсімдіктері, субтропиктік өсімдіктер, шалғындар, тақырлар, шөлдің бір жылдық өсімдіктері болып бөлінеді. Оларға геоботаникалық жағынан Евразияның қылқан жапырақты орманы, Еуропа, Сібірдің орман даласы, Еуразия даласы, Азияның шөлді аудандары кіреді. Ұлттық саябақтар да табиғат қорғауда үлкен қызмет атқарады. Оларда орасан зор шектелу шаруашылық әрекеттер шешімін тапқан және таныстыруға арналған тамыр жорықтары өткізіледі. Мұнда тынығы денсаулық қалпына келтіруге туризм және спортпен шұғылдануға болады. Солардың ішінде Іле Алатауы, Баянауыл, Қарқаралы және Көкшетау мемлекеттік ұлттық табиғи саябақтар кеңінен таныс. Ұлттық саябақтарда өсімдіктер мен жануарлар әлемі қатаң қорғауға алынған. Республикада мейірімсіздікпен аулаудан саны кеміген дала киігі, ақ бөкендерді ұдайы өсіруге, Каспий және Жайық өзені алабындағы бекіре тұқымдас балықтарды қорғау және тездетіп ұдайы өсіру бойынша шұғыл шаралар қолданылады.
Қазақстанның демографиясына тоқталатын болсақ, демография адам популяциясын оның көлемді мен құрылымына сәйкес, яғни жынысы, жасы, отбасылық жағдайы және этникалы шығу тегі бойынша сондай-ақ осы популяцияның туу және миграция коэффициенттеріндегі өзгеру тұрғысынан статистикалық зерттеу. Демографиядағы ең басты мәселе халықтың ұдайы өзгеруін, өсу мөлшерін, дамуын анықтау. Халықтың ұдайы өзгерісі ұрпақ алмасу, туу мен өлу, яғни табиғи жағдай арқылы жүзеге асады. Белгілі бір аймақтағы халықтың өсу мөлшерінің өзгеруі аймақтарға қоныс аударуына, яғни халықтың көшу-қону қозғалысына да байланысты. Сондай-ақ халық санының өзгеруі адамдардың жасына, отбасы жағдайына, балалар санына немесе білім деңгейіне, мамандығына, әлеуметтік ахуалына орай бір күйден екінші күйге, бір топтан екінші топқа ауысуға тәуелді. Қазақстан халқы Қазақстан Республикасының аумағын мекендейтін барлық тұрғындардың жиынтығы. 2023 жылғы 16 қарашадағы жағдай бойынша Қазақстан халқы 20 миллионды құрайды. Бұл көрсеткіш бойынша Қазақстан әлемде 62-ші орында. Қазақстан халық тығыздығы әлемдегі ең төмен елдерінің бірі. Бірінші деңгейдегі әкімшілік аумақтық бірліктердің ең жоғары тығыздығы республикалық маңызы бар Алматы қаласында, ең азы Ұлытау облысында. Алайда егер соңғы уақытқа елде болып жатқан демографиялық жарылыс байқалса, Қазақстан халқының тығыздығы 6-7 есе артады. 2021 жылғы шілдедегі жағдай бойынша Қазақстанның қала халқы жалпы санының 59.2% қала халқы, ал ауыл халқы 40.8% құрайды. 2022 жылғы наурыздағы жағдай бойынша Қазақстанның 22 қаласында 100 мыңнан астам адам тұрады. Олардың 3 миллиона 1 миллионнан астам халқы бар. 2021 жылы халықтың болжамы өсімі 246.494 адамды құрады. Бұл жалпы халықтың 1.3% құрайды. 2020 жылғы жағдай бойынша туудың жалпы коэффициенті 3.3% құрайды. Біріккен ұлттар ұйымының экономикалық және Қазақстан халқы әлеуметтік мәселелер департаментінің орташа болжамы бойынша 2050 жылы Қазақстан халқы 40 миллионнан астам адамды құрауға мүмкін. Этникалық қазақтардың елімізде туу көрсеткіші жоғары болғандықтан, қазақтар өз елінде халқын тез арттыра алады. Себебі Қазақстанда урбанизация өте баяу жүріп жатыр. Қазақстанның қала тұрғындары 57% құраса, ауыл тұрғындары қазіргі кезде 43% астам. Қазақстанда 130-дан астам ұлт тұрады. Олардың 68.51% қазақтар, 18.85% орыстар, 3.25% өзбектер, 1.47% ұйғырлар, 1.42% украиндар және 1.8% татарлар құрайды. Қазақстан халқының еңбекке жарамды бөлігі ол ерлер 16-дан 63 жасқа дейін, әйелдер 16-дан 58 жасқа дейін. Ең белсенді жас 27-49 жас арасы еңбекке қабілетті. Республикада ерлер жалпы халық санының 48.2% құраса, әйелдер 51.8% құрайды. Қазақстанда адамдардың орта жасы төменгідей, ерлердің орта жасы 58.5, әйелдердің орта жасы 72. Бүкіл әлемдегі қазақтар саны 14 миллионнан асады. Қазіргі кезде ең көп қазақтар Қытайда орналасқан, одан кейін Өзбекстанда, Ресей, кейін Монголияда, Түркменстан, Қырғызстан, Түркия, Канада, Иран, Украина, АҚШ, Беларусь, Германия, Ұлыбританияда шоғырланған екен. Осының барлығы 14 миллион адамды құрайды. Халықтың көші-қоны адамдардың бір ауданнан екінші ауданға тұру үшін қоныс аударуы болып табылады. Көші-қон өте күрделі әлеуметтік процесс. Бұл тек қана көшіп бару емес, бұған жеріне бейімделуіне керек. Осы кезде адамның жинақылығы, шыдамдылығы, кәсіпшілігі жаңа жердің жағдайына үйренісуі байқалады. Шетелдегі қандастарымыздың елге қайта оралуы көптеп байқалады. Халық санының көбеюі және жетіспейтін жұмысшылар орнының толықтырылуы, аумақ бойынша тиімді орналастыру осының барлығы қазақ халқының қалыптасуына, мәдениетіне, тіліне үлкен әсер етеді. Облыс ішіндегі көші-қон екі ағымы бар. Ол біріншісі ауыл халқының қалаға көшуі, екіншісі кішігірім қалалардан үлкен қалаға көшуі. Қаладан ауылға, ауылдан ауылға ағымдардың мөлшері өте аз.
Облыс аралық көші-қон арасында екі көшбасшы қала бар. Олар Астана және Алматы. Көшіп кеткендердің жартысы қалаларға көшіп келушілер саны болашақта да арта бермек. Енді келесі тақырыпта біз топонимика ұғымын қарастырамыз. Топонимика ол ономастиканың жер-су, елді мекен атауларының шығуы, пайда болуы, мағынасынан құрылымның дамуын, таралу аймағын, қазіргі жағдайын зерттейтін ғылым. Топонимика география, тарих, тіл білімі, этнология ғылымдарының деректеріне сүйеніп, өз ара байланыста дамиды. Кез келген аумақтың географиялық атауларының жиынтығы сол жердің топонимикасын құрайды. Топонимдер зерттелетін географиялық нысандардың көлеміне, не мөлшеріне қарай, макротопонимдер, тау жоталары, үлкен ойпаттар, мұхиттардың атаулары, және мезотопонимдер, жеке таулар, теңіздер, тағы басқалары. И микротопонимдерге көл, бұлақ, құдық, қоныс, тағы басқа атаулары кіреді. Пайда болуы жағынан эндоним және экзонимдерге жіктеледі. Біріншісі жергілікті халықтың өзі тұратын жердегі географиялық нысандарға берген атаулары. Екіншісі сол жерде отарлаушылардың не сырттан келгендердің атауы. География атауларын құрамын зерттеу сол аймақты ежелгі заманда қандай тайпалар, халықтар мекендеген анықтауға, олардың өткен тарихының ерекшелігін қалпына келтіруге тараған жерінің шекарасын белгілеуге, орын ауыстыру бағытын шамалауға, сауда жолдарын тағы басқа білуге болады. Осы мағынада топонимдер жер-су елді мекен халықтары, тарих, этнология, археология және тіл біліміне нақты мағлұмат береді. Топонимиканың жер бедері сипатын аронимдер, кен байлықтарын геонимдер, су жағдайын гидронимдер, өсімдіктерді фитонимдер, жануарларды зоонимдер, дүниесін анықтауға да тигізер пайдасы орасан зор. Топоним тіл тарихын зерттеуде маңызды дерек көзі болып саналады. Өйткені кейбір топонимдер архаизмдер мен диалектизмдерді тұрақты сақтайды. Көбінесе олар сол аумақты мекендеген халықтың субстрат тілдерінен бай мағлұмат береді. Топонимдердің халық берген дұрыс нұсқасын барлық жағдайда және басқа тілдерде дұрыс жазылуының маңызы зор. Жергілікті географиялық атауларды басқа тілдерге қатесіз берудің іс жүзіндегі жолы транскрипция мен транслитерация әдістері болып табылады. Бұл әдістердің географиялық нысандары картаға атласқа түсірілгенде түрлі әдебиет, бұқаралық ақпарат құралдарының беттерінде және коммуникацияның барлық саласында олардың атауларын дұрыс жазуға көмектесетіні анық. Топонимика нысан ерекшелігіне байланысты жоғарыда аталғандардан басқа бірнеше топқа жіктеледі. Олар айконим, елді мекен атауы, хароним, табиғи әкімшілік аумақ атауы, драмоним, жол қатынасы тораптарының атауы. Сондай ақ топонимдер өзге ономастикалық топтағы сөздерге, кісі есімдері антротопоним, өсімдік фитоним, мал жануары зооним, ру тайпа атауы этноним, аңыз әңгіме эпостардағы қиялдан туындаған атаулар мифоним, тағы басқалары ұйытқы болады. Қазақстан этнографиялық топонимдерінің қалыптасу мен дамуына әсер етуші факторларды қатарына халықтың орналасуы, этникалық байланыс және этногенетикалық процестер жатады. Қазақ руларының белгілі бір аймақты иеленуі кейбір географиялық атаулардан да көрініп отырады. Сондықтан этникалық атаулары бар белгілі бір жерді география физикалық объектінің елді мекенінің көрінісі ретінде қарау керек. Еліміз егемен болып тәуелсіздігін алғаннан кейін мемлекетіміздің топонимикасы да тәуелсіздік берілді. Өйткені географиялық атауларды бұрынғы қалпына келтіріп, оларды өзгертілген жер, су, елді мекен атауларын байырғы тарихи атауларынан қалпына келтіру, байырғы атаулары ұмытылған немесе атаулары отыршылдық тоталитарлық сипаттағы елді мекендерді қайта атау тәрізді жұмыстар жақсы қарқынмен жүргізілуде. Сондықтан да еліміздегі жер, су аттарындағы бұрынның қалдығын жойып, атауларды тарихи тұрғыдан қалпына келтіру керек. Бүгінгі күні осы орайда мемлекет тарапынан көптеген жұмыстар атқарылуда. Халқымыздың өткеннен сыр шертетін қастерлі мұра – тарихи мәдени жәдігерлер. Өткен тарихтың куәсі. Олар кейінгі ұрпаққа аманат.
оны зерттеп, зерделеу, ғылыми айналымға енгізу, кейінгі ұрпаққа сыны мен сырын жоғалтпай жеткізу – ол біздің парызымыз. Жалпы ескерткіш дегеніміз – халқымыздың мәдени мұрасының жалпылама атауы. Тарихи мәдени ескерткіштердің жиынтығы мұражайлық заттар мен жылжымайтын ескерткіштерді қамтиды. Ал ортақ типологиялық белгілері бойынша ескерткіштер, тарихи ескерткіштер, сәулет өнері ескерткіштері, монументтік ескерткіштер болып бөлінеді. Сондай-ақ ескерткіштерге тарихи танымдық немесе тарихи көркем құндылығы бар жазбаларды жатта жатқызуға болады. Оған адамзаттың көне заманнан бастап күні бүгінге дейін даму жолындағы түрлі саладағы аса маңызды жетістіктерінің ерекше қайталанба заттық рухани үлгі нұсқаларын жатқызамыз. Адам өміріндегі оқиғаларды белгілі бір елдің халықтың басынан кешкен тарихи кезеңін еске түсіретін құндылықтарды, қастерлі мұраларды ескерткіш деп атау да қалыптасқан. Олардың қатарына шартты түрде ауыз әдебиеті ескерткіші, жазба ескерткіштері, өнер ескерткіші, сәулет ескерткіші, ұлттық дәстүрлі қолөнер ескерткіші, діни, тағы басқа да ескерткіш түрлерін жатқызуға болады. Мысалы, адам қабірінің басындағы оба қорғандардың сақ және көне түркі кезеңдерінен жеткен тас мүсіндер, құлпытас, қойтас, сағана, төртқұлақ, кесене, тағы басқа археологиялық және сәулет өнері ескерткіштері ең алғашқы ескерткіш түрлері қатарына жатады. Монумент деп ұлы тұлғаларды, белгілі қайраткерлерді, немесе елеулі тарихи оқиғаларды есте қалдыру үшін жасалған мүсіндік туындыны айтамыз. Монументтер әдетте дүние салған адамның құрметіне тұрғызылады. Ескерткіштің кен тараған түрі де осы монументтер. Олар көбінесе көрнекті жерлерге, ауыл немесе қаланың орталық алаңына, саябаққа, тарихи орындарға, тарихи адамдардың туған жерлеріне орнатылады. Енді қазақ сәулет өнері туралы айтатын болса, ғимараттарды, құрылыстар мен ескерткіштер кешендерін жобалау, салу, оларға уақыт талабына сай эстетикалық көркемдік сипат беру өнерінің ұлттық саласы. Материалдық игілікті жасаудың басты саласы ретінде қазақ архитектурасы, қоғамның өндірістік экономика дамуына, ғылым және техника жетістіктерімен жарақаттануына, оны жасаушылардың дүниетанымдық эстет талғамына тығыз байланысты жағдайда өркендейді. 9-10 ғасырлардағы кешендерді айтатын болсақ, осы ғасырларда Қазақстанда бүкіл Орталық Азиядағы сияқты зор сапалық өзгерістер болды. 11-12 ғасырларға ол гүлдену шегіне жетті. Бұл кезеңнің қалалары үш жеке құрылымнан тұрады. Қамал, Шахристан және Рабат. Құрылысқа күйдірілген кірпіш қолдана бастау сәулет өнерін дамыту ісіндегі ілгері дамуға жол ашты. Ғаныш ертіндісін қосып күйдірілген кірпіштің өте берік болуы ғимарат төбесі құрылымын жетілдіруге, үйлердің аумағын ұлғайтуға жағдай туғызды. Ғаныш ертіндісінің тез қататын қасиетті күмбездерді шегендеусіз қалауға қол жеткізді. Мұның орманы жоқ аймақтар үшін зор маңызы болды. Ерте орта ғасырлар құрылысындағы шаршы пішінді күмбездердің іргесі, дөңгелек пішінді күмбездерге ауысуы сатылы арқалы белдеуттер арқылы жүзеге асырылды. Ғимараттардың құрылымында 8 қырлы барабандар пайда болды. Мұнда ғимараттардың шаршы пішінді төменгі аумағының күмбездерге ауысуын оңайлатты. Желкендер 8 бұрыштың қырларына орнатылды. Түйдірілген кірпіш бастапқыда негізгі конструкциялардың шикі кірпіштен тұрғызылған монументті құрылыстардың алдыңғы жақ бетін қаптау үшін қолданылды. Сыртқы аумағы мұнара секілді қабір үстіне шатырлы құрылыстарды салудағы ең ежелгі жергілікті дәстүрін сақтап қалған екі ескерткіштің маңызы зор. Ол тегіскен мазардың солтүстіктегі тобы, ол біздің заманымыздан бұрын 9-6 ғасырлар, және баланды күмбезі біздің заманымыздан бұрын 4-2 ғасырлар. Қарахан әулеті билігі кезінде сәулет өнері барынша гүлденіп өсті. Қазақстан жерінде бұл кезеңнен Жамбыл облысындағы Бабажы қатын кесенесі, Қарахан күмбесі, Айша бибі кесенесі, Жезқазған облысындағы Жұбан ана күмбезі, Тараз қаласындағы моншалар тағы басқа ескерткіштер біршама жақсы сақталған. Кейбіреулерін қалдықтары бар. Айша бибі мазары мемориалды құрылыстың орталық бөлікті түріне жатады. Егер Бабажы қатын кесенесі және Қарахан мазарының тек алдыңғы беттері кірпішпен өрнектелген болса,
Айша бибі кесенесі түгел әсем және сан алуан геометриялық және көгеріс нақышына құрылған әшекей тақталармен қапталған. Күн түскен кезде ғимарат қабырғалары алуан түспен құлпырып тұрады. Ескерткіш қабырғаларының құрылымы ерекше. Қарағанды облысының Ұлытау ауданында орналасқан аяқ қамыр күмбезі орталық Қазақстанның аса көрнекті ескерткіштерінің қатарына жатады. Кейбір зерттеушілер оны Оғыз Қыпшақ дәуіріне жатқызады. 11-12 ғасырлардағы ғимараттардың күмбезде жабылу құрылымдары архитекторлық аумақты композициямен салынуы және архитекторлық сәндік құралдары мен пішіндері Қазақстан жеріндегі сәулет өнерінің озық үлгімен үлгері дамуына негіз болды. Орталық Қазақстан ескерткіштерінің арасында Алаша хан күмбезі өзінің архитектуралық келбетімен ерекше көзге түседі. Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Яссауи ханақасы 14-ші ғасырдың аяғы мен 15-ші ғасырдың басында сирек кездесетін бірден бір архитектуралық ескерткіш болып табылады. Ғимаратты әсемдеуге, ғанышқа, ағашқа, сүйекке, ою өрнек салу, тас пен металды көркемдеп өңдеу тәсілдері, халықтық бейнелеу өнерімен етене байланыстар өрнектер үлгісі кеңінен қолданылады. Бұл тамаша ескерткіштерде Қазақстан мен Орта Азия халықтарының көп ғасырлық құрылыс өнерінің жетістіктері пайдаланылған. Қазақтың халықтық сәулет өнерін дамытуда ескерткіштердің маңызы орасан зор болды. Қазақ бейнелеу өнері көркем кескіндеме, мүсіндеме, графика, сән және қолданбалы өнер салаларын қамтитын ұлттық дүниетанымға негізделген көркем өнер Қазақстан бейнелеу өнерінің бұқаралық ең ежелгі түрі халықтың қол өнері болып табылады. Әдебиет пен музыкаға қарағанда кәсіби қазақ бейнелеу өнерінің қалыптасу мен даму жолы өте күрделі болды. Оның бастауында этнограф ғалым Шоқан Уәлиханов тұрды. Кейінгі зерттеулер Шоқан туындыларынан әсіресе графикалық суреттері Потанин, Тезек Төре, тағы басқа портреттік жұмыстарының оның кәсіби суретшілерге тән шеберлігі байқалатыны анықталды. Шоқанның қас қағым сәтте салған графикалық долбар суреттері қайта өрлеу дәуірі өкілдері Леонардо да Винчи, Рафаэль Санти сияқты шығармалармен сабақтасып жатыр. Аға Сұлтан портреті, бақсы, қазақ музыканттары, шығыс ұйғырлардың киімі, тағы басқалары. Шоқан қазақ бейнелеу өнерінің графикалық саласында ғана емес, сонымен қоса кескіндеме саласында да жоғары шеберлікке жеткен. Алатау көрмесі, Жатақ. Қазақстанда бейнелеу өнерінің кәсіпқой шеберлерін даярлайтын студия 1920 жылы ұйымдастырылып, онда Ахлудов, Антонов және Мүсінші Пономарев сабақ берді. 20-шы ғасырдың 20-30 жылдары қазақ бейнелеу өнері шеберлері алғашқы қадамдарын жасады. Жас суретшілер кескіндеме мен графиканың кәсіптік шеберлігін меңгерді. Олар Крутинников, Костеев, Исмаилов, Савельев, Сәрсенбаев, Қожықов өздерінің қарапайым мазмұнға құрылған алғашқы еңбектерінде елімізде болып жатқан өзекті өзгерістерді бейнелеуге ұмтылды. 1933 жылы Республика суретшілер одағының ұйымдастыру комитеті құрылды. 1934 жылы Мәскеудегі шығыс мәдениетінің мемлекеттік мұражайында қазақ суретшілерінің тұңғыш көрмесі ұйымдастырылып, бір жыл өткен соң Алматыда қазақ металлургия мемлекеттік көркем сурет галереясы ашылды. Әлеуметтік, экономикалық және мәдени өмірдің жаңа жағдайлары, бегелі уақыт талаптары шығарылуға тың тақырып болды. Қастеев шығармаларының өзіндік ұлттық бояуы осы кезде жарқырап көрінді. Қазақ бейнелеу өнерінің қалыптасу және өркендеу жолы осы суреткер шығармашылығымен тығыз байланысты. Шығармалары бүкіл отан келбетін бейнелейтін. Смайылов та қазақ кескіндемешілерінің аға буынына көптеген орыс шеберлері, кескіндемешілер Ритех, Соловьев, Боротников, Крутинников, Леонтьев, графиктер Брылов, Чекалин, Гербановский тағы басқа 30-шы жылдардағы қазақ бейнелеу өнеріне белсене атсалысты. 1940 жылы маусымда ашылған қазақ суретшілерін бірінші съезде шығармашылық ұжымның біраз жылғы жұмыстарын қорытындылап, ұлттық өнері одан әрі дамытудың жолдарын белгілеп берді. 40-шы жылдардың басында қазақ кескіндемесі мен графикасы едәуір табыстарға жетті. Екінші дүниежүзілік соғыс жылдарында республика қыл қалам шеберлері
өз өнерлерін фашист басқыншыларына қарсы үгіт-насихат құралына айналдырып, бүкіл халықтық ерлікті, қаһармандық пен қайсарлықты көрсетуге күш салды. Бұл жылдары Леонтьев, Баранов, Риттих, Черкасский, Иткент, Лизагуб тағы басқа табысты еңбек етті. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі жылдарда қазақ бейнелі өнерінің барлық түрі кескіндеме, мүсіндеме, графика ілгері дамыды. Қазақ және өзбек халықтарына ортақ суреткер қазақ табиғатын тамсана жазған алғашқы әдеби академик суретші Таңсықбаев қазақ бейнелі өнерінде ерекше орын алды. Ол елден жырақ жүрсе де, бар болмысымен жүрегімен өзін әр қашанда елімен жерімен бірге сезініп, қазақ табиғатын ерекше бір сүйсінішпен жазған суретшінің бірі болды. 50-ші жылдардың соңында Телжанов, Кенбаев қазақ бейнелеу өнерінің жанрлық және ізденіс бағыттарын соңғылығымен ерекшеленді. Қазақ бейнелеу өнерінде графика елеулі орын алады. 60-шы жылдары акварельдің, афорттың, линогравюраның, автолитографияның өзіндік бағыттары да бар. Дарынды шеберлері, оның ішінде Дячкин, Сидоркин, Гаев, Кенжебаев, Пачко тағы басқалары осы салада өсіп жетілді. Қазақстан бейнелеу өнерінің байырғы шебері Антошенко Оленев гравюра мүмкіндіктерін барынша табысты пайдалана білді. Қазақ бейнелеу өнерінің шығармалары бұл кезеңде шет елдерде де таныла бастады. Олар Мәскеудегі Третьяков галереясында Қазақстан мемлекеттік бейнелеу өнері мұражайына қойылды. Шет ел мұражайлары сатып алатын болды. Қазақ суретшілерінің үздік еңбектері ұлт өнімдерінің қазасына асыл мұра болып қосылды. Аманжолов, Мұлашев, Төлепбаев тағы басқа шығармаларынан романтикалық, символдық және сезімдік бастаулар көрініс тапты. Ол суретшілер шығармалары айқын да күрделі түсімен ерекшеленді. Қисамединов еңбектері жұртшылықтың қызығушылығын туғызды. Оның Махамбет Өтемісұлының өлеңдеріне салған суреттеріне өз халқының азаттығы жолында күрескен батырдың тарихи бейнесін жасады. Исабаев қазақ әдебиеті классиктерінің салуымен қатар көптеген қондырғылары графика шығармаларын берді. 20-шы ғасырдың 70-80-ші жылдар шығармаларында өзіндік қолтаңбасы айқын графиктер қатары көбейді. 80-90-шы жылдары қазақ бейнелеу өнерінің тың ізденіспен еуропалық жаңа сипаттамадағы ағымдардың әдіснамасын меңгерумен ерекшеленді. Олардың ішінде Ақанаев, Мергенов, Алиев, Төлепбаев, Түлкиев, Аралбаева және тағы басқалар жатады. Одан беріде күнделікті қарапайым қазақ өмірін белгілі тарихи кезеңдерді жаңаша сипат беріп, ерекше тәсілмен бейнелеген суретшілер бой көтерді. Оның ішінде Аманжолов, Нақсыбаев, Қаметов, Сергейбаев, Қорғанбаев, Ордабеков, Дзельханов тағы басқаларын жатқызуға болады. Өз өлкесінің тарихын жан-жақты зерттеу, өз өлкенің тарихынан мемлекет тарихы мен тағдырдың ортақ элементтерін көру, өлкетанушылар бойынша патриоттық көзқарасты туған жерге деген ыстық сезімді тәрбиелейді. Зерттеуші жан-жақты дамыған тұлға ретінде көрсетеді. Қазіргі заманда адамдардың бойында туып өскен өлкесінің тарихын қайдан шыққандығын білуге деген қызығушылық өсуде. Осы орайда олардың қызығушылығын қанағаттандыруға мұрағат құжаттары орны мен мұрағат мекемелерінің қызметі ерекше рөл атқарады. Мұрағат құжаттармен жұмыс жасай алатын өлкетанушы белгілі бір мәселені ғылыми тұрғыдан зерттеп беруде дәрменсіздік көрсетеді. Сол себепті өлкетанушы мұрағатын оқу залында жұмысқа кірісер алдында өзінің зерттеу бағыты бойынша көпшілікке арналған зерттеулер мен анықтамалық әдебиеттермен танысу керек. Зерттеу тақырыбы бойынша бастапқы мәліметтер алған сол мұрағатты жұмыстарын бастай беруге болады. Керекті мұрағат құжаттарын іздеп табу өлкетанушыдан шыдамдылықты, бір орында көп уақыт отыру және бірнеше кезекте бақылау инстинктінің жоғары деңгейде болуын талап етеді. Мұрағат құжаттарын іздеуде сол мұрағатта бар анықтамалардың, каталогтардың, тізбелердің, жарияланған құжат жинақтамаларын және мұрағат қызметкерлерінің ақыл кеңесінің көмегі зор. Мұражай негізгі бағыты тұрғысынан бірнеше топқа бөлінеді. Тарихи мұражайлар, оның ішінде жалпы тарих, археологиялық, антропологиялық, этнографиялық, нумизматикалық тағы басқалары. Көркем өнер мұражайы, көркем өнер, мүсін, қол өнер, қолданбалы өнер, театр, музыка, кино тағы басқа музейлер.
жаратылыстану мұражайы, оның ішінде биологиялық, зоологиялық, геологиялық, минералдық, палеонтологиялық жатады. Техникалық мұражайлар, авиация, автокөлік, кеме жасау, тау-кен ісі, өнеркәсіп өндірісі, кешенді мұражайлар жатады. Кешенді мұражайларға тарих, шаруашылық, жаратылыстану, тағы басқа бағыттарды біріктіріп, жұмыс істейтін кен профильді өлкетану мұражайлары жұмыс істейді. Мемориалдық мұражайлар ол мемлекетке, өнерге, әдебиетке, ғылымға, еңбекке сіңген белгілі адамдардың жеке өмірі мен қызметіне арналған мұражай. Мұражайының негізгі бағыттары мұражай мұраларын жинау, есепке алу, сақтау қорлары жүйелеу және қайта қалпына келтіру, консервациялау, зерттеу нәтижелерін ақпарат жүйелеріне тарату, мұражайлардың кадрлық жүйесін жетілдіру, мұражай тақырыптық дәрістер, ғылыми-практикалық конференциялар өткізу, мұражайлық басылымдар шығару тағы басқалар жатады. Мысалы, қазақстандық мұражайларға кейінгі жылдары 20 мыңнан астам көркемелер, көрмелер мен дәрістер өткізілді. Енді біз Көкшетау қаласының тарихына тоқталатын болсақ, ол Көкшетау қаласы Ақмола облысының әкімшілік орталығы. Қазақстан Республикасының солтүстік бөлігінде Бұқпа тауының етегі мен Қопа көлінің оңтүстік жағалауындағы көркем жерде орналасқан. 18-19 ғасырларда Көкшетау жерінде қазақ халқының тарихында айтулы рөл ойнаған атақты Абылай, Қасым, Кенесары хандары ордалары орналасты. Көкшетау қаласының іргетасы әскери қоныс, Көкшетау сыртқы округінің әкімшілік орталығы ретінде қаланды. Оның ресми ашылуы 1824 жылдың 29 қаңтарында Бурабайда, Көкшетау тауының оңтүстік беткейінде жүзеге асты. 1824 жылы 17 қыркүйекте Көкшетау округтік приказы ресми тізімге енгізілді. Алайда бір қатар себептерге байланысты ол жерде қоныс құрылысын жүргізу мүмкін болмады. 1827 жылдың жазында қолайлы орын Бұқпа тауының етегі Қопа өзенінің жағасында анықталып, Көкшетау станциясын тұрғызу басталды. 1928 жылдан бастап, қоныстың жанынан мещандық қалалық бөлігі салына бастады. 1868 жылы сыртқы округтер таратылып, Ақмола облысы құрылды. Көкшетау сыртқы округі оған уезд ретінде еніп, Көкшетау станицасы оның орталығына айналды. Көкшетау қала мәртебесіне ресми түрде 1895 жылы ие болды. Жалпы ресейлік санақ мәліметтері бойынша аталған кезеңде Көкшетауда 5000 тұрғын, ал 1917 жылы 10000 тұрғын өмір сүрді. Кеңес үкіметі Көкшетау уезінде 1917 жылы желтоқсанда орнады. 1928 жылы әкімшілік реформаларға байланысты уездер таратылып, олардың негізінде аудандар құрылды. Көкшетау уезінен бірнеше аудандар, соның ішінен Көкшетау ауданы құрылды. Көкшетау аудан орталығына айналды. 1932-36 жылдары аралығында ол Қарағанды облысы, 1936-44 жылдары солтүстік Қазақстан облысы құрамына кірді. 1944 жылы 16 наурызда Қазақ КСР жоғары кеңесі президиумының жарлығымен Көкшетау облысы құрылып, орталығы Көкшетау қаласына орналасты. Көкшетау қалалық инфрақұрылымының жедел өсуі мен дамуы тың және тыңайған жерлерді жаппай игеру жылдарында әсіресе 1960-70 жылдарға сәйкес келеді. Аталған жылдары қала қазіргі бет бейнесіне ене бастады. Осы кезде қаланың барлық негізгі нысандары салынды. Олардың басым бөлігі зауыттар, фабрикалар, денсаулық сақтау, мәдениет, білім беру салаларының мекемелері қазіргі уақытта да қызмет етеді. Үй құрылысы белсенді түрде жүргізілді. 1993 жылы ұлттық топонимиканы жаңғырту мақсатында Көкшетау қаласы атауы Көкшетау болып өзгертілді. 1997 жылы Көкшетау облысы таратылып, қала облыс орталығы мәртебесінен айырылды және 2 жыл бойы солтүстік Қазақстан облысының құрамында болды. 1999 жылы 8 сәуірде Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен Ақмола облысының орталығы Астана қаласынан Көкшетау қаласына көшірілді. Көкшетау қаласы жылы өткен сайын халықаралық туризм орталықтарының біріне айналуға ұмтылған қазіргі заман қаласының қайталанбас көркіне ие болуда. Туған өлке, туған жер дегенде адамның бойы дір етері анық. Туған жер ол отан, ана, тарихымыз. Туған жер сайран салып, көбелек қуып, қызықты балалық шақты өткізетін жер ғана емес,
ол біздің өткеніміз бен болашағымыздың ұштасуы. Біздің болашақта орын табуымызға әсер ететін жақынымыз секілді. Әр адамның туған жері өзіне ыстық. Осылайша ұлан байтақ жерді ақ білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен қорғаған ата-бабаларымызға мың алғыс айтамыз.